Мен тай төбеліндей қазақты бөлу үшін емес, мынау жастар біліп жүрсін деп айтайын. Ресми мәлімет бойынша Қазақстанда 1,765,000-нан астам найман ата ұрпақтары өмір сүріп жатыр. Олардың шетелдегісі қаншама? Қызмет бабымен әр түрлі мемлекеттерде шетелдерде болғанда, қазақ көрсең шүйіркелесіп, сөйлесіп дәндес бола бастағанда, солардың 70%-дан астамы біз найманның ұрпағымыз дейді. Төлегетай бабамыздың ірілігі, бір заманда қожалармен бірге тұрғанда Төлегетай бабамыз айтқан: «Қожадан білім алыңдар, оларды шеттетпеңдер, оларды шідірелеңдер, қыздарыңды беріңдер, қызын алыңдар, құдалы болыңдар, құдандалы болыңдар, әйтеуір бірге жүріңдер» деп. Сол батасы, сол замандағы айтқан дүние мынау егіз қоздай болып, міне екі кесене тұр. Міне бізге қандай өнеге қалдырып кетті мынау жас ұрпаққа. Мынау Ұлытау Жезқазған өңірінде бағаналының төрт босағасы деген үлкен тәрбиелі ұғым бар. Сол төрт босағаның бірі Сандыбай Ерден Сұлтанның әкесі. Кішкентайынан батыр тұлғалы болып, жасы 16-ға толар толмаста әкесінің сөзіне қарамай қалмақтан кек алу жорығына аттанбақшы болғанда әкесі Төлек батыр болмағансын баласына былай деген екен: «Балам, жауға бармас болар, барсаң жаудан қашпас болар. Балам, жаудың қолына түспес болар, түсе қалсаң шындықты айтпас болар. Балам, жау қолынан өлмес болар, өлсе де адамгершілік арын бермес болар. Амандығыңды Тәңірге тапсырдым, адамдығыңды өзіңе тапсырдым» деген батасы бүгінгі күні де сол батамен бағаналы ұрпағы өмір сүріп жатыр десем артық болмас. Себебі бізде ең бастысы адамгершілік, арды сақтау, адалдық, азаматтықты сақтау. Бұл баға жетпес қасиеттер, бұл керемет құндылық. Сондықтан да әрқайсымыз, біздер өз ұрпағымызға осыған тән қасиеттерді дәріптеп тәрбиелеуіміз қажет. Кім баласын бақытты болмасын дейді? Бәрі де өз баласын, өз ұрпағын бақытты болсын дейді. Ал бақытты болу, ол өркениетті, дамыған, бейбіт елде ғана болатынын сіздермен біздер көріп жүрміз. Сондықтан да мынау тәуелсіз Қазақстанның, егемен еліміздің тұрақтылығын сақтап, қастерлеп, қадірлеп, адал еңбек арқылы өсіп өну, алға қойған мақсаттарға қол жеткізу бәріміздің арманымыз. Сондықтан да мен баршаңызға, сіздер алқылы сіздердің жан ұяларыңызға, ағайын тумаларыңызға амандық, саулық, бақ, береке, ынтымақ, бірлік тілегім келіп отыр. Бүгінгі оқылған дұға, әлі де оқылатын дұғалар, берілетін ас қабыл болсын, дәметкен әруақтарға тие берсін. Біздің алдағы кездесулеріміз жақсылықтың, қуаныштың кездесулері болсын. Біздердің бәрімізді, баршамызды мынау бабалар, Төлегетай баба, Қылышты баба, Кет Бұға бабалардың рухы қолдап қорғап жүрсін. Рахмет. Алаңда алаң, алаң жұрт деп әдемі ақбоз ордамызды қондырып, осындай ағайын туыстың басын қосып атқанда бір шырқасақ артық болмас деп ойлаймын. Ендеше сахна төріне сіздердің құрметтеріңізбенен Тайжан Қалмағанбетов атындағы филармонияның әншісі, ақын Жамбол бауырымызды ортаға шақырайық. Thank you.
Алаңда алаң алаң жұрт, ағала ордам қонған жұрт, анамыз біздің боз туған келінде болып түскен жұрт, атамыз біздің сүйеніш күйеуде болып барған жұрт. Қайранда менің еділім, қайранда менің еділім. Қарға бойла қаз туған, қарға бойла қаз туған, батырда болып туған жұрт, кіндігімдай кестіріп, кір қоңымдай жуған жұрт, қарағай садақ будырып, қылшанымды қай толтырып, жанға да сақтау болған жұрт. Қайранда менің еділім, қайранда менің еділім. Сал салпын жағалау үш өзен, салуалы ордам қонған жер, жатып қалып бір тоқтау жайылып мұң ғой болған жер, жабағылы жастайлар жардай бір атан болған жер, ұшар мен сайы тең, жарлысы мен байы тең, жағысы мен тайы тең, бақасы қойдай шулаған, балығы тайдай тулаған, шырмалығы шылаулы шүккен кие таптырмас, суды ойнаған балығы көлге жылқа жаптырмас. Қайранда менің еділім, мен салмадым сен салдың, қайырлы болсын сіздерге бізден бір қалған еділ жұрт. Қайранда менің еділім, мен салмадым сен салдың, мен салмадым сен салдың, қайырлы болсын сіздерге бізден бір қалған еділ жұрт. Қайранда менің еділім, қайранда менің еділім. Бәрекелді. Қадірменді ағайын, өздеріңіз тыңдағандай кешегі еңсесі езіліп жеңіліп еділден амалсыз кетіп бара жатқан қазтуған бабамыздың өзі жаудың өзіне қайырлы болсын сіздерге бізден де қалған еділ жұрт деп қайыр болсын айтып кетіп бара жатыр. Ендеше бүгін мінекей осындай тәуелсіз тамаша елдің ұрпақтары бір-біріне күнде құтты болсын айтып, күнде бір-бірлігінің бірлігін көрмеп, бір-бірінің саулығын тілейтін заман жетті. Алла сондай тамаша күндерінен айырмасын дей отырып, қадірменді ағайын мынау қылышты атамыздың іргесіне келіп отырғанда келесі үлкен құдықтау сөзді қадірі асқан халқымыздың үлкен перзенттерінің бірі Қылышты Қожа ата бабаларының бабамыздың ұрпағы Әлихан Бәйменов ағамызды төрге шақырайық. Келіңіз, бір ауыз құдықтау сөз сөйлеңіз. Мынау қадірлі ағайын, барлығын түгендеу мүмкін емес, сондықтан осылай Төлегатай бабаның атынан мінекей Мұхамбет ағамыз сөйледі. Қылышты баба Саид Бұрханиддин бабамыздың атынан Әлихан ағамыз сөйлеп жатса, соған риза боласыздар қалғандарыңыз. Қалғанымыз мына дәм дастарханда тілек жалғастыратын боламыз. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, туған туысқан бауырлар. Ұлы бабаларымыздың басына келіп тәу етіп жасап жатқан зияраттарыңыз қабыл болсын. Кім жақсыдан қашады? Мұхтар Әуезов ең алғаш Абай жолының бірінші басылымын ауылына апарып таныстырғанда, ол кезде әлі Абайдың көзін көргендер бар, Бөжейдің көзін көрген бар, Тәкежанның көзін көрген бар, ұрпақтары бар. Ауылдың біраз азаматтары кінәр тіпті Мұхаңа. Даурығып, дау басталып кетіпті. Содан Мұхаң өзінің мінезіне сай біраз сабыр сақтап тұрып, 40-50 минут өткен соң айтыпты. Болдыңдар ма? Иә, болдық депті. Сендер әңгіме қып дауласып жатқан Абай тобықтының Абайы. Менің жазған кітабым Қазақтың Абайы туралы.
сол секілді мен тікелей Қылышты Қожаның ұрпағы болмасам да, бірақ жақсылардың сауабы тие берсін. Мен Төлегетайдың да ұрпағымын, Кетбұқаның да ұрпағымын, Қылыштының да ұрпағымын, Қорасанның да ұрпағымын, жалпы барлық ата-бабамыздың қазақтың ұрпағы. Осы ұзын найзалы жарау атты көне түркі заманынан бастап біздің ұлы даламызда талай өзгерістер, талай оқиғалар өтті. Абай өлсе өлер табиғат адам өлмес деп басталғанда өз сөзінің адамның шын мәнінде жақсы ісі, игі істерінің мәңгі жасайтынын тілге тие кетеді. Бұл далада анау Әл-Фараби баласағынан бастап кешегі Шоқан Қанышқа дейін талай ғалымдар өтті. Сонау Төңгөк дерден бастап кешегі Кенесары Әлихан Бөкейхановқа дейінгі мемлекеттігін сақтауға тырысқан талай елбасылар өтті. Жаңағы ғана әнін шырқаған Қазтуған Ақтамбердіден бастап Абай Мағжан Мұқағалиға дейінгі талай ақын ғалымдар өтті. Ал бірақ қарасаңыз Әл-Фараби өмір сүрген осы сыр бойындағы Отырар қаласы бүгін жоқ. Талай жылдар, талай ғасырлар Жібек жолының бойында болып үлкен қала болған Сауран мен Сығанақ жоқ. Бірақ сол замандарда игі істермен көзге түсіп елдігімізді қорғаған, елдің намысын жоғары ұстаған бабаларымыздың көзі тірідей бүгін. Себебі оларды тірілтіп отырған сіздер ұрпақтары, біздер ұрпақтары, оларды тірілтіп отырған негізі өздерінің сауапты істері. Ол бабаларымызды, Төлегетай бабамызды, Кетбұқа бабамызды, Қылышты Қожа бабамызды, Қорасан бабамыз, Қылауыз бабамызды, тағы басқа осы ұлы бабаларымызды есімін есінде сақтап келе жатыр. Себебі олар елді бірлікке шақырған. Бірлік бар жерде тірлік бар. Себебі олар ел басына күн туғанда жерін қорғап, елін қорғап, сол бірлік арқылы елімізді сақтап қалды, елдігімізді сақтап қалды. Ал өздеріңіз жаңа тілге тиек еткен Төлегетай бабамыз мен Қылышты бабамыздың қатар болуы бұл елдіктің негізінде де имандылықтың жататынын көрсетіп тұр. Имандылық та елді ұйыстырушы бір ғажайып күш, тылсым күш. Міне, батырларымыз елді қорғаса, мемлекет қайраткерлері елдіктің негіздерін қалыптастырса, әділ билер халықты мемлекетке деген сенімін жоғарылатса, имандылық жолындағылар сол әділ билердің қайырымды басшылардың дүниеге келуіне жағдай жасаған. Осыдан үш күн бұрын ғана мен әлемге әйгілі ғұлама Фрэнсис Фукуяма дегеннің мемлекет және тәртіп деген кітабын оқу үстінде кенеттен көзім Кетбұға бабамыздың есіміне түсті. Міне ол кісілердің даңқы қазір әлемге жайылып тұр. Осыдан 5-6 ай бұрын ғана Американың мемлекеттік басқару жиынында, ғалымдарының жиынында, бір америкалық профессор әлемдегі мемлекеттік басқарудың қазіргі үлгісіне үлес қосқан 10 ғұламаны айтқанда, ішінде алғашқылардың бірінші болып Әл-Фарабиді айтты. Осылардың барлығы біздің даламыздан шыққан ұлы тұлғалар. Ендеше біз бүгінгі күні Төлегетай бабамыз бен Қылышты бабамыздың басына келіп, Кетбұға бабамызға арнап Құран бағыштаған кезде, бұл тек қана осы ұлы бабаларымыздың алдындағы парызымыз емес, сонымен қатар келер ұрпақты бірлікке үндеу. Осы ұлы бабаларымыздың үлгісі арқылы мемлекеттігімізді нығайту, елдігімізді нығайту, рухымызды жоғарылату,
рухани жаңғыруға үлес қосу деп білемін. Сол себептен де осы игі істі басы қасында ұйымдастырып жүрген Дайрабай ағаларымыз, биылғы ұйымдастырушылар Жезқазған Ұлытау өңіріндегі бауырларымыздың барлығына шын жүректен алғыс айтамын. Сауапты да жауапты істеріңіз табысты болсын. Сіздердің баршаларыңыздың отбасыларыңызда береке бірлік болсын. Отбасыларыңыздың ішінде береке бірлік болып қана қоймай, имандылықтың арқасында сіздер өз заманына лайық істермен ғасырларға есімі қалатын, игі істермен көзге түсетін осы заманның төлегетайларын, осы заманның қылышты қожаларын, осы заманның кетпұғаларын дүниеге келіп тәрбиелей беріңіздер. Сол істе осы ұрпақтарыңызды біздің ұлы бабаларымыздың аруақтары желеп жебеп жүрсін, Алла Тағала жар болсын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға адами азаматтық бақыт тілеймін. Рахмет.